Алагөзова мен Мейрамбек Беспаевтың пікірі бір арнада тоғыса алмады. Қазіргі кино туындыларды арзан өнімге бағалаған әншіге продюсердің жауабы дайын. Қазақ эстрадасының королі Мейрамбек Беспаев қазіргі шоу-бизнеске көңілі толмайды. Бірі балағаттап ән айтса, бірі кеудесін ашып танылады дейді. Кинофильмдерді сүйісуден басталған кадрлар жақында одан да ұятты кадрларға ауысады деп топшылады. Қазір шектеу жоқ, тыйым жоқ. Мәдениет министрлігі қайда қарап отыр? Қазақфильм қайда қарап отыр? Соны түсінбеймін. Бірі балағаттап ән айтады, бірі төсін ашып жалтыратып жүреді. Біреуі кинода сүйісіп жатады. Қазір шығып жатқандар бірақ күндік ғұмыры қысқа кинолар. Ақша үшін түсіріліп жатыр. Жауапкершілік жоқ. Ақша алса болды, деді Мейрамбек. Осылай деген Беспаев өнерде жүрген жастар мен оған жауапты саланы сынға алды. Ал продюсер бірнеше кино түсіріп үлгерген Баян Мақсатқызы бұл пікірмен келіспейді. Мейрамбек өзі жөнімен жүрсін деп меңзеді. Мейрамбек Беспаев кино продюсер емес, сондықтан біреудің нанына таласпасын. Оны сын айтуға қақысы жоқ. Мен олар мынадай ән айтсын, мынадай ән айтпасын деп жатқан жоқпын ғой. Мен әнші емеспін. Сол сияқты адамдар комедияны сұрап жатқандықтан біз комедия түсіреміз. Мейрамбек әнші. Бұл салада мынау жақсы, мынау жаман деп айта алмайды. Сондықтан біреудің нанына таласпасын, деді Алагөзова. Бір кездері Мейрамбек дәл осы Алагөзованың Ғашық жүрек фильміне түскені белгілі. Бұл фильм ғұмыры ұзақ кино тізіміне жата ма? Желі қолданушылары өз пікірін айтты. Мейрамбек Алагөзованың фильміне бас рөлді сомдап еді ғой. Ол үшін қомақты ақша алған шығар. Алагөзованың өзі де кинопродюсер емес. Не айтып тұр Мейрамбекке? Баянның киносын қалай көреді? Бір күндік фильмдер. Расында біреудің нанына таласып не керек? Қолына келсе өзі жасасын. Баянның киносында бір кәсібилік жоқ. Мейрамбек соны айтып тұр. Тәлімі жоқ. Кино деп айтуға келмейді. Сынды Мейрамбек айтпаса, енді кім айтады? Мейрамбек кино продюсер болмаса да нағыз лайық адам. Кино түсіру бұлар үшін бизнеске айналған, деді желідегілер.